отбасыңыздағы жылулық азаймасын десеңіз, кеше ғана тұсау кесілген Шырақ атты отандық анимациялық фильмді көріңіз. Бұл енді қазіргі қоғамдағы үлкен мәселелердің бірі, отбасы жылуының жоғалуы. Оған енді көптеген себептер бар. Ол ата-аналардың жұмыс басты болуы, бала-шағаның әлеуметтік желіде көп отыруы. Сол заттың барлығы осы отбасы ошағының жылуының жоғалуына үлкен себеп болып отыр. Фильмнің авторлары Disney ұсынған Клаус мультфильмінен шабыт алған. Туынды үлкен үйдің шатырында тұратын Шырақ жайлы. Ол өзінің отбасы болғанын армандап, сол шаңырақтағы ескі ойыншықтарды жанұя қылып алады. Алғаш рет маған бұл идеяны айтқанда бірден ұнады. Осы жобаның бір бөлігі болғым келетінін түсіндім. Мен продюсер ретінде фильмді әлемдік кино байқауларға шығарамын. Ата кетейік, мұндай анимация Қазақстанда болмаған. Ерекшелігі неде деп ойлайсыздар? Бұл фильмнің үлкен бір ерекшелігі ол, байқасаңыздар, қазір көрсеңіздер, ол 2D-ға ұқсайды, өте қатты ұқсайды. Оның былай көрінуінің себебі біз бұл фильмге арнап арнайы шейдер ойлап табылды. Шейдер деген ол фильмнің болашақ көрерменге көрінетін кейпі. Түсіндіре алдың ба? Түсінбей қалдық. Қарапайым тілмен айтасыз ба? Фильм ол қолмен салынған сияқты болып көрінеді. Дегенмен бұның барлығы 3D объекттер. Оны олай қолмен салынған сияқты қып көрсетіп тұрған ол шейдер. Шырақ дәл осы шейдерді қолданып жасаған алғашқы отандық анимация. Тағы бір қызығы фильмде кейіпкерлер өзара сөйлеспейді, яғни барлығын іс-әрекетпен және дыбыстар арқылы көрсеткен. Ал фильмнің жүзеге асуына 2 жылдай уақыт кеткен. Идея деген негізі ол 2018 жылы пайда болған. Сол уақыттан бастап біртіндеп дамыта бердік біз. Андай суреттер салдық, осындай картиналар болса екен, осылай болып көрінсе екен деген секілді солай ойластырып жасай бердік. И ол продакшнға, яғни ол түсірілімге 2019 жылы соның қысында басталды. Туындының жасалу барысында туған қиыншылықтардың бірі маман тапшылығы. Бірнеше рет басынан бастауға тура келген. Фильмнің анимациясын жасаған шетелдік мамандар емес, тіпті бұл сала бойынша арнайы білімдері де болмаған. Бізде Қазақстанда бұндай білім беру деген әзірше жоқ емес, бар, бірақ жеткілікті деңгейде емес десем болады. Ол менің өз пікірімді. Яғни біздегі шығармашыл топ, оның көбісі өздері самоучка дейді ғой, өздерімен өздері үйреніп, сол еңбекке деген, осы жұмысқа деген, анимацияға деген махаббатының арқасында ол іздемеген жер жоқ та. Қазір білім табу қиын емес негізі. Ол адамның ішінде өзінің ынтасы болса, проблема емес негізі. Даже тегін курстарда көп. Анимациялық фильмді көру барысында камераға түсірмеуді сұрады. Қонақтар әр сәтті сезініп, жылы көріністің куәсі болды. Мен трейлерін көргенде батыстың анимелерінен кем болмайтынын түсіндім. Шырақты ұзақ күттім, бақылап жүрдім. Менің ойымша бұл еліміздегі анимация үшін үлкен жетістік. Отбасымыз жылылыққа толы болсын. Отандық анимация жақсы жаңалықтармен қуанта берсін.